Қанекей тойшыл қауым, айтылмаған ән болмасын, биленбеген би қалмасын, қазақтың тойы бітпесін. Банктен тағы да хабарласып жатыр. Сіздің пәтеріңіз банк меншігіне өтеді. Арман, біз далада қалдық. Қиындықтармен бетпе-бет келгенде. Жұлдыз күйеу бала. Келдің бе? Қадамың құтты болсын енді. Әрқашан еңсесін тік ұстаған кейіпкерімізді. Не болды, кім қайда? Күйеу бала, тұра ғой. Алда да талай оқиғалар күтіп тұр. Айымда қызық, соның қай жеріне қызыққан? Шошаң-шошаң еткізіп. Ондай жігіттерді күшік күйеу дейді қазақ. Күшік, күшік, бері кел. Не? Кім күшік? Мына жаққа келгелі естімеген сөзді естідік ау. Күшік несі? Оның несіне ренжисің? Күшік те өсіп, кейін төбет болады. Жоқ, бұлай болмайды. Айым, болып кетем бала. Кететін болдың ба? Күйеу бала бүгін қалаға кетеді екен. Қайда барса, онда барсын. Күйеу бала телехикаясының 2-ші маусымы. Ақтерек, тағы келдік саған. Жұмыс күндері. Не, ана күйеу балаларыңыз кетпеген бе? Иә, кетпепті ғой. Ұлттық арнада. Біздің күйеу бала осал жігіт емес, ә?